Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарында ауылдарды сумен қамтамасыз етуде баяу динамика байқалады. Бұл жайлы үкімет отырысында Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Бұл ретте биыл сумен қамту және су бұру жүйелерін салып, жаңғырту бойынша 27 жобаны жүзеге асыруға қаражат бөлінген. Жұмыстар Ақмола, Алматы, Атырау, Ұлытау, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан және солтүстік Қазақстан облыстарында жүргізілмек. Айта кетейік, қазір республикада ұзындығы 15,5 мың шақырым болатын 8 топтық су құбыры бар. Олар 1,4 миллион адамды 655 ауылдық елді мекенді таза ауызсумен қамтамасыз етіп тұр. Таза суды тарту бойынша кезеңдік жоспар әзірленіп, соған сәйкес барлық елді мекен қамтылатын болады. Әрбір қалалық және ауылды елді мекенге байланысты мониторинг жүргізіліп келеді. Оның ішінде іздестіру барлау жұмыстары, жобалау сметалық құжаттаманы әзірлеу және құрылыс монтаж жұмыстарын іске асыру мәселелері бар.